Ассалаумалейкум, арна көрермендері. Так, бізде бүгін кезекті жөндеу жұмысы. Бүгін бізге так, принтер L355 маркалы Epson-ның принтері келіп отыр. Так, жалпы хозяин айту бойынша, бұл принтер негізінде маған айтылған кезде арқауы жаңағыдай қағазды дұрыс шығармайды. Яғни бояулар анық түспейді деген арқаумен келді. Мен қазір қосып қарап отырмын. Принтер қосылып тұр, бірақ мына жерде мына көріпсіздер ма? Міне капля мен жаңағы чернила мен жаңағы бумаганың арасында жаңағыдай диод қайта жанып сөніп тұр. Памперсінің счетчигі толып қалғанын көрсетіп тұр. Бірақ ақыл маған хозяинның айтуы бойынша басқаша айтты. Ал менде қазір мынандай жағдай болды. Бірақ енді ремонтқа келген жерде енді бәрін жөндеуіміз керек. Сондықтан ең бірінші қазір біздер памперсті счетчигін түсіреміз. Ол үшін біздер ең бірінші принтер қосқан уақытта компьютерімізге қосқан уақытта бізде принтер определяется етілмейді. Себебі біз бұған ең бірінші драйвер орнатуымыз керек. Драйвер орнату үшін диспетчер устройствоға кіреміз. Мына бізде дөңгелек белгісі шығып тұр. Бұл дегеніміз біз мына компьютерде қазіргі уақытта драйвер орнатылмаған. Драйвер орнату үшін свойстваға барамыз. Так, сведенияға барамыз. Бұл жерде описание устройства басамыз. Сосын и оборудование басамыз. Так, мына жерде біздер қазір мына біріншісін или немесе екіншісін копировать етіп алуымыз керек. Копировать етіп алдық. Так, ендігі жерде біздер қазір интернеттен іздеуіміз керек. Бірінші тұрған мысалы қазір driver.ru деген сайтқа кіреміз. Мен қазір уже кіріп қойдым. Сосын міне бізде жаңағы драйвердің жаңағы біздің деген драйверіміз мен тұр. Сосын скачатты басамыз. Скачат басқаннан кейін мынандай окошко шығады. Сосын мына жерде басамыз скачат файл Epson 37-9135 дегені. Соны басамыз. Мен өзім скачат етіп қойдым қазір компьютеріме. Енді қазір біздер установить етеміз. Міне бізде тұр қазір. Тұр. Басамыз. Даны басамыз. Сосын сетапты басамыз. Уже қазір бізде орнатылып жатыр. На ваш компьютер до потажения. Далее. Так, соглашаюсь. Установка кетіп жатыр. Для завершения установки необходимо перезагрузить компьютер. Перезагрузка идет. Так, бізде компьютер қосылды. Енді қазір қарап көрейік. Көріп тұрғандарыңыз ғой, бізде қазір установить етілді. Жасау үшін бізге отдельный программа керек. Ол программа кейбір модельдерге принтер модельдеріне бесплатно болып келеді, ал кейбіреулеріне платно болып келеді. Ал қазіргі сәтте біздің осы принтерге бізге бесплатно сброс жасауға мүмкіндік береді. Сондықтан бізге қазір ол жағдай өте жақсы. Так, программа атауы Epson L300 Adjustment Program деп аталады. Та интернет шақырында жалпы көп вариант береді. Бұл енді бізге қазір бесплатно түрде. Сондықтан оны любой сайттан лақтырып аласыздар. Лақтырып алғаннан кейін ашамыз. Так, кіреміз. Бұл жерде бізге ешқандай установканың қажеті жоқ. Көріпсіздер, ешқандай установканың қажеті жоқ. Біз тек осы бірінші тұрғанын басамыз. Сосын ашамыз, запустить басамыз. Бізде осындай главный ашылады. Содан кейін біз мына жазуға ауысамыз. Мына жазуды басамыз. Так, ағылшынша оқып, қате оқып, жаңағыдай ағылшын білетіндерге жаңағыдай көңілдеріне тимей қойын, сондықтан жай ғана осылай көрсетейін. Так, бастым, так, модельін айымға, біздер L355 таңдаймыз, так, окейді басамыз. Так, бұл жерде біздер төмен түсеміз, міне, мына жердегі, Maintenance-дегі, так, мына жазуды басамыз, Westlist Bank Under-ды басамыз, басқаннан кейін. Так, басқаннан кейін. Так, бұл жерде біз екі рет басуымыз керек. Екі рет басуымыз керек. Міне. Екі рет бастық. Бұл жерде біздер қазір жалпы қазір не істеледі. Бұл жерде қазір біздер принтердегі счетчиктің қаншалықты толғандығын процентпен көрсететін болады. Мына жерге галочканы қоямыз. Сосын мына чек дегенді басамыз.
көріп тұрғандарыңызды, бұл принтерді 6516 point деп тұр, а максимум 6500 point. Яғни бізде счетчик полный 100% толып тұр. Сондықтан оны біздер сбросқа жасауымыз керек. Сброс жасауымыз керек. Көріп тұрсырды 6516, мұнда бізде максимум осындай point болу керек, 6500. Так, сброс жасау үшін. Осыған галочканы қайттан қоямыз осыған. Сосын бұл жерде чек емес, астындағын басамыз. Окей деп басамыз. Аха. Так, принтерді біздерге сөндіріңіз деп тұр. Сөндірейік. Так, қайта қосамыз. Көріп тұрғандарыңызды бізде қазір принтер уже қайттан жұмысын бастады. Енді бізде мында басқаша ашып шығады. Көріп тұрғандарыңызды енді бізде мында датчик былай-былай секіп тұрған жоқ. Бұл жерде тек қана мүрдеде чернила тұр. Енді бұл принтер қазір айту бойынша бір 2 жылдай тұрып қалды. Сондықтан жаңа қазір біз жерде чернила бәлкім головканың басына дұрыс бармай тұр. Сондықтан осындай белгі шығып тұрған бар. Әрі де оны қараймыз, ішін ашамыз. Так, қазіргі бірінші жағдайда сброс счетчика жаңа айтқан бойынша біздер жұмысты аяқтауымыз керек. Сондықтан бірінші мына галочканы басамыз, сосын чекті қараймыз. Көріп тұрғандарыңызды 0, максимум 600 копиясы, 0%. Бізде счетчик полный сброс жасады. Ендігі жағдайда қазір біздер программадан шығып көрейік. Программадан шығамыз. Так, енді қазір осы жағдайда біздер печатқа жіберіп көрейік. Печат шығам екен, шығып басып екен. Шығарайын деп дайын болып тұр принтер жалпы, бірақ әлі басталған жоқ. Так, күтсек пе екен, күтпесек пе екен. Принтерді қинамай атымен аласып сен. Так, получим печать. Ноль. Яғни бізде головкың басында мүлдем чернила жоқ, әлде чернила дұрыс бармай тұр головка. Сондықтан қазір жаңа айтқандай жауып саймыз бәрін. Түгел жауып саймыз. Көріп тұрсыздар, жаңағы печать ішінде дым да жоқ. Жауып саймыз. Компьютерден айырамыз, сөндіреміз, сосын ішін ашып головкасын қараймыз.